Қайырлы күн, қыздар! Біз бүгін ең дәмді, ең оңай жасалатын пицца дайындаймыз. Менің каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Міне осындай пицца жасаймыз. Пиццаны жасау үшін алдымен таза ыдысымызға жылы суымызды құйып, оған қантымызды, тұзымызды және ашытқымызды салып, бетін жауып қоямыз. Жылы жерге қоямыз. Қыздар, міндетті түрде жылы жерге қоямыз. Бұдан соң пиццаның салмасын дайындаймыз. Мен пиццаның салмасына міндетті түрде тартылған ет қолданамын. Біз шұжық дегенді пайдаланбаймыз, яғни колбасаны. Енді осы тартылған етімізге дәміне қарай тұз және бұрышымызды салып араластырып қоямыз. Міне 15 минут өтті, біздің ашытқымыз дайын болды. Енді осыған сұйық майымызды құйып, онымызды салып, қамыр илейміз. Осындай қолға жабыспайтын нәзік қамыр шықты. Енді қамырымызды бетін жауып тындырып қоя тұрамыз. Міне уақыт болды, қамырымызды енді екіге бөліп, бұл қамырдан екі үлкен пицца шығады. Екіге бөліп, осылайынан жазамыз. Противенге менде осындай пергаментный бумага. Енді осының үстіне кетчуп және майонезді салып, жақсылап жағып шығамыз. Енді салмасын саламыз. Менде помидор, сыр және болгар бұрышы. Бірінші кішкене болгар бұрышын сеуіп аламыз. Бұдан соң тартылған етімізді саламыз. Мен оны домалақ шарик жасап, екі алақанымен басып, жұқалап саламын. Бұдан кейін бетіне кішкене майонез жағып жіберемін, құрғақ боп кетпес үшін. Содан соң помидорларымды тізіп шығамын. Енді осыны 160-170 градусқа 20-25 минутқа пешке жібереміз. Сырды дайын болуға 5 минут қалған кезде міні осылай сеуіп шығамыз. Енді сырымызды ерітіп алуға пешке жібереміз. Міне бізде осындай пицца.